Достар, OLX KZ деп айтылатын сайтты бұған дейін қолданған боларсыз. Көп адамдар қолданған кезде оны қарапайым ғана құрал ретінде ғана қолданады. Яғни, белгілі бір тауарды алуға және жылдам сатуға, әсіресе қолданылған тауарларды алып сатуға арналған құрал ретінде қарастырады. Мен де сіз сияқты ойда болғанмын. Бірақ OLX-тің негізгі жарнамалық мүмкіндігі және потенциалы өте үлкен екенін мен жақында білдім. OLX арқылы айына кемінде миллион тауып жүрген жігіттерді де білемін. Соған сәйкес, біз сол жігіттермен бірігіп арнайы OLX-тің тактикалары мен стратегияларына арналған видеокурсты ұйымдастырып жатырмыз. Қазіргі таңда біз видеокурстың негізгі нұсқаларын жазып болдық. Енді осы курсты офлайн ұйымдастыру жоспарымызда бар. Сондықтан да мен сізді сол офлайн курсқа тіркелуге шақырамын. Офлайн курс бір күндік болады. Бір күнде сіз OLX-тағы негізгі трюктарды үйреніп шығасыз. Мысалға айтатын болсақ, модерациядан өтпей қалған жарнамаларды модерациядан қалай өткізуге болады. Одан бөлек, қалай арзан түрде жарнамаларыңызды топқа шығаруға болады. Осы сынды бірнеше лайфхактармен, тактикалармен және стратегиялармен бір күндік офлайн ақылы курста сіздермен бөлісетін боламыз. Егер де осындай курс қызық болатын болса, онда осы видеоның астына өз ақпаратыңызды қалдырыңыз. Біз сізге міндетті түрде хабарласамыз және өтетін болатын орнын және уақыты туралы ақпаратты беретін боламыз. Сіздерді OLX-тің арнайы бір күндік офлайн ақылы курсында күтеміз.